Жалпы қарқалар құқықтық кеңістікте мемлекеттік мекеменің заңдық аясында жазалау жауапқа тарту мекемелерінде олардың іс әрекеті толықтай белгіленген сызық бойынша және сол көрсетілген айыптың заңдық, ұғымдық, салмақтық аясына сай болуы керек. Егер де әр сөздің мағынасына, астарына бармай, жаңғырықты естіп, жасасындатып, жойылсындататын болса, ол мемлекеттік қауіпсіздікті алдын алу емес, байбалам салу болып табылады. Джихад деген сөз тек қана халықаралық экстремистік дін қақтығысындағы қолданылатын термин ғана емес. Оның өзіндік аясы, сөйлеу, ойлау, мәселе қою, оның шешімін ұсынуына байланысты ұғымды жеткізетін сөз. Жалпы ату деген сөзді қолдануға болады. Егер ату деген сөзді естісе, ату жазасын қолдану деген сөз емес. Оның астарында мыңдаған ұғымдар болады. Сондықтан да Серікжан Біләшұлының жаңағы мен естіген сөз сөйлеуіне қарап, одан діни жазалау мақсатындағы ғарасаттық джихад ұғымы шығып отырған жоқ. Джихад деген сөз жек көру, жек көріністету, шек қою және белгілі бір ұғымдардың арасына жік ашу немесе ойын жеткізу. Менің жаңағы ұғымнан түсінгенім, бұл арада экстремистік ұғым емес, біз Сириядағы сияқты соғыс ашудың жиқатын жасап отырғамыз жоқ. Біздің істеп отырғамыз ақпараттық жиқат. Яғни, бұның орыс тіліндегі баламасы байкот жереді деген мағынаны білдіреді. Егер де мұның барлығы Серікжанның осы сөзге салмақ салып отырған түпкі ойына қарайтын болсақ, онда бүгінгі біздің мемлекетіміз араласуға тиісті, міндетті түрде араласуы керек. Халықаралық құқықтық кеңестерде мақұлданған Шығыс Түркістандағы қазақ пен ұйғыр ұлтына қарсы қолданылып отырған жаппай қысым жасау саясаты. Бұл мәселені қандай да бір шек арқылы тыйым саламын дегенмен, Біріккен Ұлттар ұйымында күн тәртібіне қойылып отырған мәселеден бас тарту және сол бас тартып отырудың себептерін ашып әшкерлігі бағытталған сөз ол мемлекетке қауіпсіздік әкелмейді, қайта
мемлекеттің ішкі, сыртқы және тектік геноцидтік қауіпсіздіктерін қамтамасыз ету болып табылады. Бұл орайда, егер де мемлекеттік саясатқа, мемлекеттің тағдырына, мемлекеттің қауіпсіздігіне әрбір азаматтың араласуы тиіс, өз отанын, ұлтын қорғауы керек деген конституциялық ұғымды ұстанатын болсақ, онда тұрған ешқандай қайшылық жоқ. Қайта ол біздің ұлттық қасиеттеріміз бен қандастарымызды, тарихи тағдырластарымызды қорғау болып табылады. Бұл мәселе төңірегінде Орта Азиядағы 5 мемлекеттің, оның ішінде Қазақстанның ұстанып отырған саясаттарында халықаралық талапқа сай емес көзқарастар мен үнсіздіктер бар. Бұл мәселе сыртқы істер министрлігінің сан салалы тараптарында талқылаудан өткен. Олардың ішкі ұстаным саясаттарында белгіленген күрес жолдары анықталған қандай дипломатиялық құралдар мен амал айла мен шешу керектігі сарапталған ашық мәселе. Егер де ол мәселені ашық талқылай алмаса, онда біздің мемлекеттігіміздің, ішкі сыртқы саясатымыздың, ұлттық қауіпсіздігіміздің ішінде бір саңылау кінәрат болғандығы деп есептеймін. Жаңағы мүмкін ашынып айтқан шығар, бірақ бұл мәселеден ұлттың араздығын қоздыратындай мәселе көріп тұрған жоқ. Ұлт араздығын қоздыру деген терминді қалай түсінеміз? Егер де Қазақстанның ішіндегі орыс пен қазақты, қазақ пен ұйғырды, ұйғыр мен өзбекті, ноғайды, украинды, еврейді, татар мен башқұртты немесе қазақты қарама қарсы қойып, Қазақстан тек қазақтар үшін ғана деген ұран салса, өзгелерді бұл территориядан қуып шығу туралы пікір айтса, онда ұлт араздығын қоздырды деген сөзге келеді. Бұл заңда көрсетілген сол заңдық ұғымға байланысты мағынаны береді. Мен президенттік қызмет академиясында осы терминдік ұғымдардың заңдық ауқымы мен көлемі сүретін салмағы атқарылатын ісі туралы сабақ берген адам. Оның ішінде осы ішкі істер министрінде, қауіпсіздік комитетінде істеп жүрген жігіттер де бар. Олар бұл нәрсені жақсы біледі. Демек, жаңағы сөзден жиқаттық іздеу, бұл сол терминді және геосаяси терминді түсінбегендік. Халықаралық қарым-қатынас жазалау органдарындағы мағынада іс әрекетпен дәлелденбесе, ол жала болып табылады. Дәлел керек. Ал егер де Серікжанның мен 3-4 хабарын тыңдадым, сондағы көтеріп жүрген мәселелеріне, оның үстінде Шығыс Түркістандағы қазақ ұйғыр тағдырына қатысты пікірлері болса, бұл керісінше жазалауға емес, алғауға тұратын міндеттер. Себебі ол Қазақстанның сырттағы саясатының ықпалына, беделді болуына, қазақ мемлекеттігінің қуаттылығының артуына, өзінің халықаралық құқықта ұлт ретінде басынбауға кепілдік беруіне жол ашады.
біз өзіміздің ішіміздегі жалған саясаттарға алып қашты сөздерден және оның жиелігінен қанат алып ұшып кетуімізге болмайды. Сондықтан да бұл ұшқарлық, бұл ет пен терінің арасындағы желбуаз сияқты жай жеріккен шара деп есептеймін. Егер де бірақ нәрсемен ақтауға болады. Егер де осы Серікжанның айтқан сөздері бір мемлекетпен екінші мемлекеттің арасындағы келісім боп, екінші мемлекет осы Серікжанды жазалауға шарт қойып, сол арқылы мүддені өткізіп береміз деп уағдаласуы мүмкін. Оның жөні бір басқа. Онда ол адамның тағдырын сол жауапқа алған мемлекет кепілдікке алып, астыртын, құпия, қас қабағы арқылы кеңейтіп отыру керек. Өйткені оның қорғап отырғаны өзінің мүддесі емес, Қазақстанның халықаралық беделі мен мысы. Біздің заң жазалау жауапқа тарту мекемелері және оның қызметкерлері осы бір халықаралық құқық пен мемлекет ішіндегі үйреншікті болып қалған ұғымдар мен қоқан-лоқыны шатастырып алатын сияқты. Қайта осы әрекеттер арқылы сол заңсыз жауапқа тартып отырған қызметкер, заң орны өзі ұлттық қауіпсіздікке нұқсан келтіріп отыр. Өзі халықтардың арасына араздық, күдік, наразылық сеуіп отыр деп есептеймін. Әр адамның шектеулі құқығы бар, сол шекарадан асуға бір Алладан басқаның құқығы жоқ. Егер біз ата заңды, конституцияны, ар ұжданды, өзіміздің діни имандық рухымызды, намысымызды қорғайтын болсақ, осы мәселені істеп шығару керек деп есептеймін.